2018-жылдың 18-ші қыркүйегінде Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтында ақпараттық кітапханалық кешенінің оқу залында 1-4 курс студенттері және химия, биология, география кафедрасының оқытушыларының қатысуымен жаңа гуманитарлық білім қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық дөңгелек үстел өтті. Дөңгелек үстелдің негізгі мақсаты осы жобаның шеңберінде қазақ тіліне аударылған 18 кітаптың мағынасын түсіндіру және насихаттау, жиналған оқырмандарды бүкіл әлемге белгілі ең жақсы эсселермен таныстыру. Оқу залында жаңа гуманитарлық білім, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық атты әдебиет көрмесі ұйымдастырылды. Ақпараттық кітапханалық кешен директоры Сәрсенкүл Махина жаңа оқулықтардың электронды тұсаукесерін өткізді. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болашаққа көзқарас, қоғамдық сананы жаңғырту атты өзінің бағдарламалық мақаласында біздің елге тек инженер, дәрігер ғана емес, сондай-ақ республикамыздың заманауи және даму перспективаларын терең түсінетін гуманитарлық саладағы білікті маман ауадай қажет екенін атап өтті. Мемлекет басшысы тарих, саясаттану, әлеуметтану, философия, психология, педагогика, экономика, мәдениеттану және филология ғылымдары бойынша студенттерге толыққанды білім беруге қажетті барлық жағдайды жасауға тапсырма берді. Бұл оқытушылар мен студенттер үшін әлемдегі жетекші ғылымдардың еңбектерін ана тілінде меңгеруге керемет мүмкіндік. Осы оқулықтар қазіргі заманғы қазақстандық шындықтарға бейімделген. Олар өте танымал. Оларды көптеген алдыңғы қатарлы елдердің үздік университеттері пайдаланады. Аударылған кітаптардың маңыз екені сөзсіз. Бұл беделді ғалымдар, мұғалімдер және оқушылармен бірнеше рет дәлелденген.